Қостанайда журналистер арасында өткен шаңғы жарысында әріптестеріміз өзгелерді шаң қаптырды. Журналистер одағы облыстық филиалының ұйымдастыруымен өткен сайыста олар өздерін әуесқой емес, нағыз кәсіби спортшылар секілді көрсетіп, бірінші орынды жеңіп алды. Еркебұлан Әлім Қостанай телеарнасының режиссері. Күнсайын эфирге хабар таратып, пультте отыратын әріптесіміз өзін басқа қырынан танытып, таң қалдырды. Шаңғы киіп, қос таяқты ұршыққа үйірді. Көз ілеспес жылдамдықпен зымырап, алдына жан салмады. Жаттығу көп жасай бермейміз. Осындай жарыс кезінде шығып тұрамыз телеарнаның артынан. Осылай намысын қорғау үшін барымыз салып жүрік. Барлығы қиын болды, шын айтсақ, өйткені спортпен күнде жаттығып жүрген жоқпыз. Осылай қиындықты өтеді бірақ. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен арнамыздың үйлестірушісі Асия Майшина да тартысқа түсті. Тілші Айдана Папанина, есепші Қанат Ибраевтар да намысты қолдан бермеуге тырысты. Я очень рада, что мы сегодня здесь. Шаңғы спортымен мектепте оқып жүрген кезімнен бастап шұғылдандым. Жарысқа қатысу туралы басшыларымыз ұсыныс айтқанда қуана келістім. Жеңімпаз болатынымызға сендім. Среди коллег проводился такие соревнования. Жарыс қызықты әрі пайдалы болды. Бала кезіме бір оралғандай күйде болдым. Бесінші келем деп тіпті ойламадым. Ұжым үшін намысқа тырысып жатырмыз. Осылайша дүбірлі додада Қостанай телеарнасының ұжымы жеңімпаз атанды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі командасы екінші орын алса, өңірлік коммуникациялар қызметінің ұжымы үшінші орынды иеленді. Ал енді бүгін бізде бірінші осындай лыжный фестиваль өтіп жатыр. Өңірдегі журналистер қатысып жатыр. Біздің ойымда осылай жылда өткіземіз. Бұндай спорттық іс-шараларды журналистер енді жиі ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Келесі сайыс өңірімізге белгілі спорт шолушысы Анатолий Гавриловты еске алуға арналмақ. Айдана Манатқызы, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.